Португалияның қонақ үйлер мен мейрамханаларына кіру үшін коронавирус анықталмаған тест сынамасы мен екпе алғаны туралы сертификатты көрсетуі керек. Бұл туралы елдің үкіметі мәлімдеді. Осылайша билік пандемияның жаңа толқынына төтеп бермекші. Бүгіннен бастап біздер цифрлы сертификаттың құзыретін кеңейттік. Енді елдің барлық аумағында қонақ үйлер мен өзге де демалу орындарына кіру үшін керек болады. Және вирус көп таралған аумақта жұма күні кешкі жетіден бастап демалыс күндері мейрамханаға бару үшін қолдануға жет. Соңғы аптада жаңадан вирусты жұқтырған науқастардың саны артып келеді. Көрсеткіштер ақпандағы деңгейге жетті. Сол кезде елде оқшаулану режимі болған еді. Қазір табылған індеттің 90%-ы SARS-CoV-2-нің дельта штамы. Елдің барлық аумағында азаматтарды қонақ үйге тіркеу үшін тест тапсыруды сұрайды. Немесе қонақтар цифрлы сертификат тесттің теріс сынамасын көрсетуі қажет. Қонақ үйлер мен мейрамханаларға арналған ережелер 12 жастан кіші балаларға сондай-ақ мекеме қызметкерлеріне қолданылмайды. Португалияның үкіметі жаңа шектеу шаралары ковидтің таралуын тоқтатып, бір уақытта жазғы маусымды құтқаруға көмектеседі ме деп үміт артады. Ережелер індет көп таралған 60 аймақта өз күшіне енбек, яғни Лиссабон мен Порту қаласында да жұмыс істейді. 45 өңірдегі түнгі коменданттық сағат тағы 15 аймаққа таралмақ. 100 миллион халқы бар Португалияда күн сайын коронавирусты тұрған 3000 дерек тіркеледі. Жалпы пандемия басталғалы бері індетпен ауырған науқастардың саны 900 мыңға жетті. Жұмыс жоғалып кетеді. Себебі теңіз оны жұтып қояды. Келесі күні жұмыс жасайтындай жаңа алаң пайда болады. Сол себепті шығармашылық бір тынбайды. Өнер мәңгі емес. Хорват суретшісі Никола Фалердің жұмысын осылай суреттеуге болады. Ол құмға сурет салады. Мен келген аймақта да құмға сурет салдым. Мен толқын болатын жерлерді іздеп жүремін. Әр таң сайын сурет салатыма қуанамын. Қазір Никола Хорватияның оңтүстігінде Апезен қаласының маңында ұйымдастырылған мәдени фестивальға қатысып жатыр. Ол жыл сайын өтеді. Биыл 7-ші рет ұйымдастырылды. 2021 жылы Нервета өзенінің жағасында өтуде. Менің толқынға дейін 3,5 сағат уақытым бар. Мен шеңберлерді саламын, бүкіл әлемдегі қасиетті геометрия дәстүрлерінен шабыт аламын. Христиан, буддист, үнді. Идеялар көп, бірақ уақыт тапшы. Жақын арада Никола құмға сурет салу фестивалін өзі ұйымдастырмақшы. Мұндай сабақтар балаларға ұнайтынына сенімді. Әркім құмға сурет сала алады. Бұл өте қарапайым. Күзде балаларды қосуды жоспарлап отырмыз. Жеке фестиваль ұйымдастырамыз. Жаздың ыстық күнінде румын сәулетшісі Евгений Вайда еріктілер тобымен бірге ғасырлық ескерткіштерді қалпына келтіруге кіріскен. Ол алыстағы Трансильвания Миккесі ауылындағы көркем Карпат тауларының арасында тұр. Әрбір ерікті бұл жобаны өзінікі деп санайды. Біз оларға әр қадам үшін жауапкершілік жүктейміз. Олардың кейбіреулері техникалық жағынан анағұрлым білікті, ал кейбіреулері үйлестірумен айналысады. Евгений 2016 жылы ескерткіштерге арналған жедел жәрдем атты үкіметтік емес ұйымын құрды. Оған 25 пен 35 жас аралығындағы көптеген жастар қатысады. Олардың кейбіреулері сәулет, археология, тарих, өнер және туризмді зерттейтін студенттер. Олар ескірген тарихи ғимараттарды іздеп бүкіл ел бойынша жүреді. Содан кейін олар кеш болғанға дейін оларды қалпына келтіреді. 16 ғасырдағы Брукенталь жылжымайтын мүлігі бір кездері ықпалды ақсүйектерге тиесілі үй болған. Содан кейін онда бастау мектеп болды. Соңғы 20 жыл ішінде ғимарат қаңырап бос тұр. 2001 жылға дейін бұл ауыл мектебі болды. Біз мұнда 1 сыныптан 4 сыныпқа дейін балаларды оқыттық. Бұл жерде біз математика негіздерін үйрендік. Бұл біз өскен ғимарат.
Ондаған еріктілер бір ай бойы үйдің төбесімен жүк көтергіш қабырғаларының бір бөлігін жөндеп жатыр. Ауыл кеңесі құрылыс материалдарын, ал жергілікті тұрғындар баспана мен тамақ береді. Эрика Ұлыбританияның сәулет факультетінің студенті. Ол мұнда екі аптадан бері жұмыс істейді. This is my first experience with the ambulance. Бұл менің ескерткіштерге арналған жедел жәрдем жобасының аясындағы алғашқы тәжірибем. Таңғажайып жоба. Кейбіреулер кем дегенде бірнеше сағат көмектесуге арнайы келеді. I think that's very important. Ескерткіштер үшін жедел жәрдем құрылғаннан бері еріктілерге 55 тарихи ғимаратты толығымен қиратудан құтқарып қалды. Олардың арасында орта ғасырлық шіркеулер, бекіністер, ежелгі су дермендер мен құлпытастар бар. Бұл пеликан балық аулау ілмектері мен балық аулау сызықтарына оралып қатты жарақат алды. Олар жабайы аңдар мен құстарға арналған травматологиялық ауруханада оның өмірін сақтап қалуға тырысады. Ол сәуір айында Перт қаласының маңында ашылып, Австралиядағы алғашқы ветеринарлық клиника болды. Біздер жануарларды іздеп жүріп құтқарамыз. Мұны үйрететін арнайы оқулықтар жоқ. Сол себепті біздер аздап тапқырлық танытып, өзіміз қолдан келген шараны жасаймыз. Бірнеше айдың ішінде ветеринарлар ондаған ауыр зардап шеккен жануарларды құтқарды. Дәрігерлердің көмегінсіз бұл жануарларды эвтанизациялау керек еді. Ветеринарлар бұл жануарларды ауруханаға түскен сәттен бастап, босатылғанға дейін күтеді. Бұл емдеу ең жақсы нәтиже береді. Көбінесе ветеринарлар бірінші рет жаңа дүниені жасап көреді. Мұнда қол қусырып отырмайсың. Біз мұнда біраз жұмысты тындырдық. Кесірткілерге кесір бөлімін жасадық, ортопедиологиялық протездер жасадық және теріні трансплантацияладық. Әрқашан жаңа дүниені үйренуден қашпау керек. Клиника адамдарға арналған кез келген заманауи аурухана сияқты. Мұнда жаңа жабдықтар, анимация, дезинфекциялық камера және оңалту бөлімі бар. Біз оларға әйміні қолынан тамақтандыруға, жануарлармен эмоционалды байланыс орнатуға мүмкіндік береміз. Ветеринарлар адамдар пациенттердің тарихын біледі және жабайы жануарларға зиян тигізбейді деп үміттенеді. Жабайы гүлдер мен қиыршық тас жолы. Шалғынды естеліктер деп аталатын мұндай шағын бақ Мәскеудің бір ауласында пайда болды. Ол биолог Надежда Кияткина бастаған табиғи жоба аясында құрылды. Коровяк обыкновенный. Кәдімгі каравяка, бояғыш купавка, өткір гүлді сыпырғыш. Мұның бәрі біздің жергілікті жерге тиесілі. Мәскеу аймағындағы өсімдіктер. Біз оларды бір жағынан әдемі гүлдейтін өсімдіктер, екінші жағынан тек жергілікті түрлер болатында етіп таңдадық. Себебі тек жергілікті түрлер біздің көбеліктерімізді араларымыздың өмір сүруіне септігін тигізе алады. Только местные виды могут поддерживать наших бабочек, пчел и далее всех по цепочке. Бұл идеяны жүзеге асыруға ауыл тұрғындары көмектесті. Олар екі бақшаны күн мен көлеңкені құру үшін 90 мың рубльден астам қаражат бөлді. Жоба қатысушылар адамдар жергілікті өсімдіктерді жақсы көреді деп үміттенеді. Ал ландшафт дизайнерлері оларды өз жұмысына жиі қолданады. Сонымен қатар шағын бақтар қалаға жәндіктер мен құстардың өмір сүруіне жарамсыз бетон аралына айналмауына мүмкіндік береді. Қала мұндай кедергіге айналмау үшін біз үшін бұл қаладағы табиғаттың да болуы және оның тек үлкен кесектер түрінде ғана емес, моншақтар түрінде болуы маңызды. Олар әшекейлер сияқты осы табиғи аумақтарды тесіп, сол арқылы ағзаларға қозғалуға, көбеюге мүмкіндік береді. Бақшаларға арналған кейбір өсімдіктер питомниктерді, соның ішінде Мәскеу мемлекеттік университетінің ботаникалық бағын тегін ұсынды. В эпоху глобализации очень мало остается. Жағандану дәуірінде мұндай нәрсе өте аз. Дәл осы жергілікті түрлер бұл жерге ерекше көрініс бере алады. Дегенмен бізде мәдени тамырлар бар. Ресейдің орта аймағында өзіндік сәулет бар. Ну, все-таки у нас же какие-то культурные корни, да, вот архитектура, ну какая-то своя, да, в средней полосе России. Енді жергілікті тұрғындар бақтарға қамқорлық жасауда. Лично для меня это больше социальная миссия. Жеке мен үшін бұл әлеуметтік миссия, өйткені үй, аула, аудан тұрғындармен көбірек араласып, қарым-қатынас жасағым келеді. Өсімдіктерге қатысты жағымды бірлескен әрекеттің себебі бар. Онда әркім өзін көрсете алады. Бұл өте керемет және қызықты дүние. Это очень здорово и интересно.
Экспериментке қатысушылар адамдарды өз аулаларында жабайы гүлдермен шағын бақтар құруға шабыттандырғысы келеді. Біркен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі Түркиядан Сирияға трансшекаралық көмек көрсету жөніндегі операцияны ұзартты. Ресей ақш пен келіссөздерге мұраға келуге тырысты. Бұл алдағы 12 айда миллиондаған сириялықтарға гуманитарлық көмек жеткізуді қамтамасыз етті. Осы қарардың көмегімен миллиондаған сириялықтар ертеңгі күннің маңызды гуманитарлық көмегі Идлибке Баб-аль-Хава өткізу пункті арқылы кіретінін білген соң алаңдамауларына болады. Ал ата-аналар келесі 12 айда балаларының тоқ олатын біліп тыныш ұйықтай алады. Ресей қауіпсіздік кеңесінің 15 мүшесінің бірауыздан қабылдаған шешімін маңызды сәт деп атады. Бүгін біз тарихи сәтке қатысамыз. Алғаш рет Ресей мен ақш тек келісіп қана қоймай, кеңес бойынша барлық әріптестеріміз қолдаған бірлескен мәтінді ұсынды. Өткен сенбіде Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің гуманитарлық көмек көрсету жөніндегі ұзақ мерзімді операцияға өкілеттігі аяқталды. Кеңес алғаш рет 2014 жылы трансшекаралық операцияны мақұлдады. Алайда өткен жылы Ресей мен Қытайдың келіспеушілігіне байланысты кіру тек бір өткізу пункттеріне дейін қысқарды. Қарардың ұзартылуы мұқтаж адамдарға көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Ал бұл миллион баланы қосалғанда 3 миллион 400 мыңнан астам адамға көмек болмақ. Алайда қажеттіліктер әлі де шаралардан асып түседі. Бас хатшы кеңестің назарын қосымша ауысулар мен кеңейтілген қаржыланды арқылы Біріккен ұлттар ұйымының бұдан да көп нәрсені жасай алатынына аударды. Бастапқыда Ресей, Түркия мен Ирактан 12 айға кіруді сұраған Ирландия мен Норвегия дайындаған қарар бойынша келіссөздерге қатыспады. Содан кейін ол жеткізуді 6 айға ұзартуды ұсынды. Нәтижесінде ақш үкіметі мен кеңескеннен кейін Мәскеу бір жылға келісті. Алайда 6 айдан кейін Біріккен ұлттар ұйымы Сирияға кіру туралы есеп беру керек. Бұл ретте 6 айға қайта ұзарту үшін дауыс берілмейді. Шарпланина тауының баурайы. Бұл таңғажай пейзаждарды тұрғындар болашақ ұрпақ үшін қорғағысы келеді. Көп ұзамай солтүстік Македония заң шығарушылары осы аймаққа ұлттық парк мәртебесін беретін заң қабылдайды. Тауда 37 мұздық көл бар, 25-і Македония жағында, ал қалғандары Косовода. Сондай-ақ мұнда өсімдіктердің 200 эндемикалық түрі өседі, және көбелектің 170-ге жуық түрі, құстардың 130 түрі және 45 сүтқоректілер мекендейді. Бұл саябақ Еуропадағы ең үлкен саябақтардың бірі болады. Тұрғындар бұл тиімді болады деп үміттенеді. Біз ұлттық парктен көп нәрсені күтеміз. Біздің үйлерге келетін туристер көп болады. Ал сүт өнімдері жақсы және жоғары бағамен сатылады. Біз сондай-ақ инфрақұрылымды жақсартуды, үйлерге апаратын жолға қызмет көрсетуді күтеміз. Соңғы 20 жыл ішінде заңсыз кесу салдарынан солтүстік Македония 40 мың гектарға жуық орманды жоғалтты. Жаңа саябақ ағаштарды сақтауға мүмкіндік береді. Көршілдердегі басқа қорғалатын аумақтармен бірге біз бүкіл Еуропадағы ең үлкен трансшекаралық қорғалатын аумақтарға ие боламыз және біз оны мақтан тұтамыз. Жаңа саябақтың ауданы 627 шаршы шақырымды құрайды. Оның аумағы 4 аймаққа бөлінеді. Қатаң қорғаныс, белсенді басқару, тұрақты пайдалану, сондай-ақ буферлік аймақ. Олар мұнда келушілерді белсенді түрде тартуды жоспарлап отыр. Жалпы егер ұлттық парк құрылса, солтүстік Македонияның қорғалатын табиғи аумақтарының ауданы 13%-ға дейін жетеді.